Элеонинг электронды оқыту технологиясы 10-ші дәріс. Жоспар бойынша Қазақстандағы электронды оқыту технологиялары сұрақтарына тоқталамыз. Қазақстандағы электронды оқыту 2011-2020 жылдары Қазақстанда электронды оқыту жүйесін, яғни элеонингті енгізу республикадағы негізгі басым бағыттардың бірі болып отыр. Мұның негізгі мақсаты жаппай нәтижелі білім беруге бағытталған білім беру барысындағы барлық қатысушыларды жақсы білімдік ресурстар мен технологиялармен қамтамасыз ету. Осы алға қойылған мақсаттың нәтижесінде жетістікке жету білім сапасын арттырады, білім беру басқармаларының тиімділігін айқындайды, сыртқы орта мен ақпараттық бірлестік және келесідегідей шарттарды қойылады. Білім беру басқармасын автоматтандырады, білім беру үрдісін технологиямен қамтиды, отандық сандық білім беру ресурстарының өнеркәсібін құруға жағдай жасайды. Бұл білім беру жүйесіне электрондық оқыту жүйесін енгізу өзара байланысқан нормативтік, құқықтық, инфрақұрылымдық, программалық және бөлімдік әдістемелік негізгі бірқатар тапсырмаларды шешуді ұсынды. Бұл енді осыларға әрқайсына тоқталып өтейік. Электронды оқытудың нормативтік құқықтық қамтуы, ол нормативтік құжаттар қатарына бірнеше өзгерістер мен толықтырулар енгізуді, сонымен қатар жаңа нормативтік құқықтық құжаттар құруды талап етеді. Шекеде алғанда, мысалға жоғарғы мекемелерде қосымшалар енгізілуі тиіс. Электрондық оқыту жүйесінде арнайы мамандандырылған және техникалық педагог кадрлар даярлауда, орта білім беруде электрондық оқыту жүйесінің міндетті бөлімі ретінде қолдану. Жалпы білім беру ұйымдарындағы электронды оқытудың жағдайы жүйе өлшемін орнатады және мақсат талабы, мазмұнын, құрамын, формасы мен электрондық оқыту әдісін, ақпараттық коммуникациялық технологиялар аймағындағы оқытушы мен білім алушылар даярлау деңгейінің талап ету жағдайын, білім беру мекемелерінде ақпараттық коммуникациялық технологияны қолдану көлемінің арттыруды талап етуді анықтайды. Осылайша, электронды оқытуды қолдану мектепке дейінгі тәрбиелеу және жалпай оқыту талаптарының 20% жеңілдетеді деп есептеледі. Дәстүрлі шектеулі және компьютерлі құрылғыларды баланың жеке дамуынан пайдаланған жағдайда ғана жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады. Ал жасы жеткіншектер компьютер алдында көп отырмау керек. Санитарлық гигиеналық талаптар бойынша компьютермен жұмыс істеу арқылы уақытылы шектеулеріне сәйкес қана пайдалануға тырысу қажет. Электронды оқыту кезінде оқытудың жаңа келесі түрлерін пайдаланады, яғни бейне дәріс, кеңес беру, онлайн семинарлар, практикалық тапсырмалар, зертханалық жұмыстар, бақылау жұмыстары, өзіндік жұмыстар, тәжірибе, курстық жобалар, квалификациялық жұмыстарды орындау, яғни диплом жұмыстары, магистрлік диссертациялар. Оқыту пәнінің ерекшеліктеріне сәйкес басқа да оқу түрлерінің мүмкіншіліктері бар. Жалпы электронды оқытудың негізгі шарты мемлекеттік білім беру стандартының талаптарына сай және оқу орнының меңгерушісімен келісілген типтік оқыту жоспары немесе мамандыққа даярлауға бағытталған оқытудың жұмыс жоспары негізінде болады. Оқу белсенділігінің барлық түрі электронды оқытудың шарттық көмегімен арқылы жүзеге асырылады, яғни мұғалімнің оқытушылар мен аудиториядағы педагогикалық қарым-қатынасы немесе электрондық байланыс құралдарын пайдалану арқылы қарым-қатынасы. Тьютордың оқушылармен немесе студенттермен аудиториядағы педагогикалық қарым-қатынасы немесе электрондық байланыс құралдарын пайдалану арқылы қарым-қатынасы және электрондық оқыту құралдарымен оқушының өзіндік жеке жұмысы. Жоғары мамандандырылған ортада білімнің түп негізінің қолжетімділігінің жоғарылауын қанағаттандыратын талаптар, балон процесінің жоғары білім беру құрылымының және еуропалық жоғары білім беру аймақтарының белсенділігінің параметріне сәйкес қажеттіліктеріне қол жеткізу мақсатын қояды. Ол үшін жоғары оқу орнында 100% интернет желісін кең көлемде қолдану мен институт порталдарын құру көзделеді.
Одан кейін технологиялық инфрақұрылымның дамуы, ол интернет желісінің мүмкіншілігі жоғары білім беру орындарында оқытудың барлық түрін қамтитын, оқыту жоспары қарастырылған және оқыту барысының календарлық графигінен тұратындығы болжанады. Жалпы e-learning жүйесінде Қазақстан Республикасының ғылым және білім министрлігі білім беру порталымен және үш деңгейлі иерархиядан құрылуы тиіс. Яғни бірінші деңгей бойынша Қазақстан Республикасының барлық білім беру деңгейлері іске асатын және облыстық түйінмен ақпараттың іске асуы мен координациялық орталық болып табылатын негізгі орталық түйін жүйе. Екінші деңгейі белгілі бір аймаққа қатысты білім беру орындарына қызмет көрсететін орталық сервер болатын облыстық серверлік аймақтар деңгейі. Яғни бұл деңгейде ақпараттық облыстық білім беру орындарымен жүзеге асырылып, білім беру басқармаларының порталдарында жарияланады. Үшінші деңгей бұл ақпараттық коммуникациялық технологияның инфрақұрылыммен және білім беру орындарының жүйелендірілген қажеттіліктерін қамтамасыз ететін деңгей. Осылайша мектеп алдында деңгейлік сервердің көмегімен орындалу үшін мынадай жүйелер негізгі компоненттерден тұрады. E-learning ол мектепті басқару жүйесі, сыныпты басқару жүйесі, оқу үрдісін басқару жүйесі, тестілеуді басқару жүйесі, пәндер бойынша электрондық әдістемелік жүйелер, электрондық психологиялық мониторингтік жүйе, ақпараттық анықтамалық жүйе. Енді осыларға қысқаша тоқталып өтейік. Мектепті басқару жүйесі, яғни school management system, қысқаша SMS деп атайды. Бұл мектепті басқару үдерісін автоматтандыруға, кәсіптік өндірісті автоматтандыруға, есеп беруді жүйелендіруде администраторлық, яғни әкімшілік саясат сапасын жақсартуға мүмкіншілік беретін программалық жабдық. Оның құрамына план секілді модульдер, сабақ кестесі, электрондық журнал, электрондық күнделік, анкета, статистика, есеп бөлімі, кітапхана және тағы да басқалары кіреді. Оның негізгі қолданушылары білім беру үрдісінде қатысушылар мен басқарушылар болып табылады. Мұғалімдер мен ата-аналар бұл SMS жүйесі білім алушының сабаққа қатысуымен оқу үлгерімін, сонымен қатар тек білім алушыларды бағалап қана қоймай, мұғалімдер мен мектеп басқармасы жұмыстарында бағалауға мүмкіндік береді. Одан кейін сынып бөлмелерінің басқару жүйесі, яғни Classroom Management System, CRMS. Бұл программалық жабдық мұғалімге сабақ барысын толық қадағалауға және мультимедиа кабинетінде жүргізілетін сабақтардың негізгі қызметтерін үйретуге мүмкіндік береді. Басқару, білім алушыларды бақылау және олармен қарым-қатынас. Ол екі модульден тұрады – мұғалімдер және білім алушылар. Мұғалім модулінің негізі сабақ өту барысында қадағалайды. Басқару, оқушылармен қарым-қатынас жасау, экран арқылы олардың әрекеттерін зерттеп отыруға мүмкіндік жасайды. Ол мұғалімге компьютер сынымында сабақ өту барысында жұмыс орнынан алшақтамай, толық қадағалауға мүмкіндік береді. Мұғалімнің оқушыны бұлай сырттай зерттеуі оқушыны негізгі оқыту барысында алаңдатпайды және мазаламайды. Ал оқушы модулі мұғаліммен қатар, яғни сыныптағы басқа да оқушылар арасындағы өзара қарым-қатынастың болу мүмкіншілігін қамтамасыз етеді. Ол тапсырмаларды орындай отырып, өзінің мониторында кез келген мұғалім сұрақтарына, сондай-ақ тест сұрақтарына нақтылы уақыт аралығында жауап беріп отыруын қамтамасыз етеді. Мұғалім берген тапсырма бойынша форумдарға қатысады, хабарламалар арқылы басқа да оқушылармен немесе мұғалімдермен хат алмасады және тағы басқа. Бұл жаңа сынып бөлмелерін басқару жүйесі интернет желісіне шыға отырып, оқытудың түрлі әдістерін қолдану мүмкіншілігін жасауға қабілетті, яғни қос-қостан, топ-топпен, жекелей және жаппай жұмыс жасау және тағы да басқа. Оқу үрдісінің басқару жүйесі Learning Management System, яғни LMS дейді. Бұл программалық жабдық оқу үдерісіндегі барлық қатысушыларға, яғни мектеп басқармасына, мұғалімдерге, оқушыға және ата-аналарға онлайн және офлайн режимінде оқыту мазмұнының қолжетімдігін қамтамасыз етеді. Яғни қазіргі таңда біздер енді онлайн-офлайн режимде жұмыс жасап жатырмыз да. Бұл білім беру мекемесіне қызмет ететін серверде орналасады және мектепті басқару жүйесімен және сандық білім беру ресурстары орталық қоймасымен өте тығыз байланыста болады. Яғни бұл LMS басқармасы қолданушылардың оқу контентімен жүйеге ену барысында тіркелу, қадағалау қызметтерін атқарады.
Ол оқушыларды сынып бойынша топтайды, және әрбір оқушының жұмысы жайлы еркін ақпарат алуға мүмкіншілігі бар. Так, келесі тестілеу жүйесі, Test Management System and TSM. Берілген тапсырмаларды орындауды қадағалау кезеңіндегі ең нәтижелі электрондық оқытудың жүйелік компоненті болып табылады. Бұл программалық жабдық материалды меңгеру деңгейін бақылауда және өзін-өзі бақылауға мүмкіндік береді. Жалпы білім беру деңгейін қадағалау ол оқыту үдерісінің негізгі құрамдас бөлігі болып табылады. Ол білім алушы мұғалім жүйесіндегі кері байланыстың болуын қамтамасыз етеді. Яғни білім беру үдерісінің түрлі этаптарында оқыту барысын басқару үшін мұғалім алдымен оқушының оқу материалын қаншалықты меңгергенін анықтау қажет. Бұл жүйеде, яғни келесі модульдер кіреді, яғни тестілеу, тест құрамы, тест нәтижесі, оқушының білім деңгейі жайындағы есеп беруді мүмкіндіктері, статистикалық көрсеткіш бойынша мектептің, сыныптың, оқушының деңгейін анықтау мүмкіншілігін береді. Бірнеше жылдар бойы жеке оқушы жайлы, сынып немесе мектеп жайлы мониторинг жайында ақпараттар беріп отырады. Келесі электрондық әдістемелік жүйе Method Management System MMS. Бұл заманауи дамыған мобильдік, ашық және пәнаралық ақпараттың ұйымдастырылған және құрылымды технологиялық мәліметтер қоры. Ол педагогикалық жаңа интербелсенді технологияларды пайдалануға қабілетті және мамандандырылған қағидаларын дағдыға айналдыруға әдістемелік және ғылыми әдістемелік жетекшілікке бағытталған мұғалімдердің өзіндік жұмысы. Мұнда жалпы мынадай модульдер болады, яғни құжаттандыру, әдістемелік ресурстар, педагогикалық технологиялар, тәжірибелік мектеп, мұғалім портфолиосы, мониторинг және диагностика, коммуникация. Мұның қолданушылары білім беру ұйымындағы барлық педагог жұмыскерлер болып табылады. Келесі жүйе ақпараттық анықтамалық жүйе. Ол Information Management System. Ол жалпы мектептің қызметі жайлы қысқаша ақпарат, яғни оның ішінде сабақ кестесі, сыныптан тыс өткізілетін шаралар, асхана мәзірі және тағы да басқалары Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігінің білім беру ортасының мемлекеттік саясатына сәйкес қадағаланатын LCD дисплей және мекеме жайлы ақпарат беретін ғимараты болуы тиіс. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында электронды оқыту ол нақты заңдылық болып табылады. Ұлттық білім беру жүйесін дамытудағы республиканың алға қойған негізгі тапсырмаларының шешімінің бірі Қазақстанда білімді жетілдіру және e-learning жүйесін қолдану. Осы арқылы білімнің сапалылығына қол жеткізу. Жалпы енді электронды оқыту технологиялары. Электронды оқыту технологиялары дегеніміз не? Электронды оқыту технологиясы оған анықтаманы Савельеваның оқыту технологиясына берген түсінігін алған жөн. Оның айтуынша, оқыту технологиясы дегеніміз бұл оқытудың мазмұнын нақтыландыру әдісі. Ол алдын ала оқу программаларын қарастырылған, формада жүйеленіп ұсынылған, нәтижелі мақсатқа жету жолындағы оқыту құралдары мен әдістерімен қамтылған жасақтама. Бұл берілген анықтама мүмкіндікті бағалау үдерісі, операциялар мен оқыту процедуралы секілді негізгі белгілерден тұрады. Жалпы кез келген қызмет түрі технология деген атқа құқылы болу үшін ол алдымен бір ізділік әдейі және жоспарлы анықталған элементтерден құрылуы тиіс. Бұл операциялардың бірінде де бір ізділік кезеңдер туынды түрде орнатылмауы қажет, себебі әрбір қызмет түрінің өзіндік ішкі логикалық дамуы және өзіндік ақпаратын атқаратын қызметтері ерекше. Сонымен қатар, бұл үдеріс кезеңінде тізбекті пайдаланып таралымдарға жіберуге болады. Сондықтан электронды оқыту технологиясы әлеуметтік технологияның айқара ашылған формада аналогия бойынша қарастырады. Электрондық оқыту технологиясы бұл білім беру жолындағы мұғалімдердің алға қойған мақсатқа жету жолындағы келесі координацияға өту және синхронизациялау кезеңдері және процедураларының анықталған әдісі деп айтуға болады.
Жалпы осылайша электронды оқыту технологиясы білім беру тәжірибесінің көрсеткіші, ғылыми топтастырылған жүйе ретінде қарастырылады. Бұл электронды оқыту технологиясының элементтері өзара қарым-қатынастағы оқыту әдістері, оқыту құралдары мен білім беру мазмұнында берілген нақты формалар болып табылады. Осылай келе жалпылай келгенде бұл электронды оқыту технологиясы дегеніміз дидактикалық басқару кезеңіндегі ең негізгі механизм элементі, абстрактілі ғылыми тілді тәжірибеде нақтылы қарапайым тілге аударатын құрылғысы болып табылады. Заманауи электронды оқытудың технологиясын өңдеу кезеңінде жетекшілік ететін негізгі талаптар мынадай. Яғни бүтіндік, жүргізушілік, адаптация, психологиялық негізділік, экономикалық пайдалылық, ғылымилық, иілгіштік және қадағалау. Бүтіндік ол электронды оқыту технологиясы мақсаттар жүйесі түрінде ұсынылып, әдістер, құралдар, оқытудың шарттары мен формалары нақты дидактикалық жүйелермен қамтамасыз етілуін қадағалайды. Яғни электрондық оқытудың дидактикалық жүйесі құқықтық нормативтік, қаржылық, экономикалық, маркетинг, материалдық, техникалық және қауіпсіздік жүйелерінен тұрады. Жүргізушілік ол электрондық оқыту технологиясы педагогикалық ортаны сипаттай отырып, белгілі бір оқытудың мақсатқа жететіндігіне кепілдік береді. Адаптация ол білім алушының жекелей оқыту кезеңі. Бұл кезең білім алушылардың нақты ерекшеліктерін танымдық бағалау талаптарына жауап беруі тиіс. Психологиялық негізділік бұл оқушының оқшауланған жұмыс ерекшеліктерінен құралған оқыту кезеңінде ерекше компьютер және телекоммуникациялық құралдарын қолдану. Экономикалық пайдалылық білім беру ортасында қазіргі жеткіліксіз қаржылық алғашқы дәрежелік шарттарынан тұрады. Ғылымилық ол педагогикалық білімнің соңғы жеткен жетістігінің тірегін талап етеді. Ғылыми топтастырылған және дидактикалық жаңа кіріспе тәжірибелік тексеруден өткен білімнің іргелес дидактикалық облыстарынан алынған мәліметтер қоры. Иілгіштік ол оқытудың үздіксіз мазмұнын жаңартып отыру мүмкіндігі. Оқу пәнінің мазмұнын жетілдіру және оларға дидактикалық материалдар табу. Қадағалау білім беру кезеңіндегі жедел түзетулер мен технологиялық оқытудың барлық кезеңдер бойынша сапалы бағалау нәтижелерін қамтамасыз ететін жүйелік компоненттің бар болуы. Жалпы электронды оқытудың нәтижелілігі оған қолданылатын технологияға тікелей байланысты. Бекіту сұрақтары: электронды оқыту технологиясы ұғымының мәні неде? Электронды оқыту технологиясының негізгі элементтерін атап көрсетіңіз. Заманауи электронды оқыту технологияларын құрастыруда қандай қағидаларға негізге алынды? Қолданылған әдебиеттер.